Қайырлы кеш, қадірлі көрермен, эфирде жаңалықтар. Сіздермен бірге Рахат Сейітхан, сурд аудармада Оксана Чечка. Бүгін көретіндеріңізге зер салайық. Қуатты өңірлер ел дамуының драйвері. Қостанайға жұмыс сапарымен Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайлов келді. Мектеп асханаларындағы ыстық тамақтың сапасы бағасына қаншалықты сай? Азық-түлік өнімдерін жеткізушілер неліктен келісімшарт мерзімін арттыруды талап етіп отыр? Оқыс оқиға кезінде бірлесе күш жұмылдыру. Қостанайлық құтқарушылар еріктілерге тәлім беріп, теориялық білімдерін тәжірибе жүзінде нығайтуда. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайлов Қостанай облысына жұмыс сапармен келді. Осы орайда облыс орталығындағы бірқатар нысандарды аралады. Атап айтқанда көлік құрастыру зауыттары, Кия зауытының құрылысы, Оникс зауыты, Агромаш холдинг акционерлік қоғамы тәрізді өнеркәсіп нысандарының тыныс тіршілігімен танысты. Тақырыпты тілші жалғайды. Ең алдымен Қостанайда салынып жатқан Кия зауытының құрылысымен танысқан үкімет басшысы жобаның жүзеге асуымен оның өңір экономикасына тигізер пайдасын жоғары бағалады. В целом здесь у нас очень динамичное развитие. Бұл президенттің басты тапсырмасы. Біздің өндіріске қатысты әртүрлі идеялық жоспарымыз бар. Өндірісті дамыту қоры арқылы локализацияланып зауыт құрылысы салынғаннан кейін орта бизнестің шарықтауына үлес қосатындай өнім шығарылады. Зауыттың қуаттылығы ТМД нарығын қамтамасыз етуге жеткілікті. Мұндай өндіріс орны бұрын соңды елімізде қолға алынбаған. Бүгінде өндіріс орнының іргетасының 90% құйылған, жанында жатақханасы да салынып жатыр. Жылына 70 мың көлік шығаруды жоспарлап отырған құрылыс алаңында 300 адам жұмыс істейді. Зауыт іске қосылған жағдайда мыңның сыртында жаңа жұмыс орны пайда болмақ. Сондай-ақ премьер-министр Сарыарқа автопром зауытында Шевроле Оникс көлігін өндіру жүйесін техникалық іске қосуға қатысты. Allure Group компаниялар тобы акционерлік қоғамы директорлар кеңесінің төрағасы Андрей Лаврентьевтің айтуынша, зауыт толығымен ішкі нарыққа бағдарланған және қазақстандықтар үшін қолжетімді автомобильдер шығаратын болады. Шевроле Оникс автокөлігін өндіру аясында мұнда 400 жұмыс орны құрылған. Шағын өндіріс аумағының бағдарламасы дайын тұр. Жоспар іске асқан жағдайда логистикалық бағыттарға уақыттарды үнемдейміз. Жергілікті қамту орталығының жүйелі құрылымы қосымша қосылған құн салығының түсімін Қазақстанда көбейтіп, шағын және орта бизнесті дамытуға мүмкіндік болады. Әлихан Смайлов, Агромаш холдинг кезет акционерлік қоғамы локализация орталығында да болды. Компания президенті Қазақстанда ауыл шаруашылық техникасын өндіруді оқшаулау жоспары туралы айтып берді. Компанияның негізгі қызметі ауыл шаруашылық техникасын құрастыру, ауыл шаруашылық техникасының компоненттер мен қосалқы бөлшектер өндіру. Өндіріс ошағы комбайндардың 1000 бірлігін, трактордың 3000, сепкіштің 300 бірлік, іріктеуші платформаның 200 бірлігін құруға қауқарлы. Бүгінде өндіріс жетекшілері бұл жерден индустриалдық аумақ құруды жоспарлап отыр. Бұл аумақтан көліктердің үлкен динамикасын көріп отырмыз. Өткен жылы 6400 комбайн, тракторлар шығарылды. Алдыңғы жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 20%-ға артық орындалып отыр. Өндірістің локализациялық орталыққа біріккені қазір өте маңызды. Жергілікті құрылымды кеңейту қажет. Машина құрастыру өндірісін үлкен қарқынмен дамыта берген абзал. Премьер-министрдің жұмыс сапары әрі қарай толық циклді бұршақ дақылдарын өндіретін Кайзен серіктестігінде жалғасты. Бұл бұршақ дақылдарын қайта өңдейтін кәсіпорын шикізаттан қаптамаға дейін 170 мың тонна дайын өнім шығарады. Үкімет басшысы өңірде ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу бойынша үлкен жұмыс жүргізіп жатқанын атап өтті. Поставили конкретные индикаторы. Былтыр ауыл шаруашылығы өнімдерін алуға жауын шашынның кеш түсуі әсер еткенін білеміз. Соған қарамастан бұл көрсеткіш сіздерде де 5%-ға артып отыр. Бұл облыста қайта өңдеу өндірісінің үлесі 45%-ды құрайды. Айтынның арқасы. Ол дегеніміз елдегі экономикалық көрсеткіштерге ұдайы пайдасын тегізіп келе жатқанын білдіреді. Премьер-министр Қостанай ауданына қарасты Заречный ауылының тұрғыны Қымбат Көкеева құрған шаруашылық жұмысымен танысып қайтты. Қымбат Еркқызы өз ісін ауыл аманаты бағдарламасы арқылы жүзеге асыруда. Былтырдан бастап барлық өңірлерде біз осы жобаны іске асырудамыз. Былтыр 12 мың микронесие берілді. Биыл тағы да 100 миллиард теңге бөліп 17 мың несие береміз. Қосымша 17 мың ауыл жерде жаңа жұмыс орны пайда болады. Ары қарай жыл сайын осы бағдарламаны біз кеңейтетін боламыз. Көріп отырғанымыздай, бизнес өзінің дамуында, қымбат айтып отыр, ары қарай бизнесті кеңейтемін деп, иншалла, іске аса берсін жоспарларыңыз. Ары қарай бизнестеріңіз кеңейіп, жаңа жұмыс орындарын ашыңыздар. Ал үкімет тарапынан, жергілікті атқарушы органдарынан
тиісті қолдау көрсетілетін болады. Бағдарламаға қатысқан кәсібесі мал шаруашылығын дамытуға 5,2 миллион теңге алған. Осы қаражатқа ол 13 бас әрі қара сатып алды. Қазіргі уақытта кәсіпкер 100 мың теңге жалақымен бір адамды жұмыспен қамтып отыр. Айдын Шайкенов, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы. Мәслихаттармен өзара іс-қимылды жаңа деңгейге шығару маңызды міндет. Мәулен Әшімбаев жергілікті уәкілетті органдармен іс-қимыл жасау жөніндегі кеңестің отырысында осылай деді. Сенат төрағасы жергілікті басқару жүйесін дамыту, мәслихаттарға методикалық және материалдық техникалық қолдау көрсету керектігін де айтты. Сонымен қатар экономиканың жаңа салдарын дамыту бойынша нақты міндеттер тұр деді. Халықтың әл-ауқатын арттыруды көздейтін кешенді шараларда жүзеге асырылып келеді. Кеңес отырысының қорытындысы бойынша барлық деңгейдегі депутаттардың жұмысын одан әрі жандандыру қажеттігі айтылды. Мемлекет басшысы берген тапсырмаларға сәйкес биыл парламент бірқатар заңдар қабылдайды. Олардың қатарында жаңа салық, бюджет, қала құрылысы, су кодекстері де бар. Бұл заң жобалары бойынша әсіресе өңірлерге қатысты мәселелерде мәслихат депутаттарының ұсыныстарын назарға алуы маңызды. Ерекше балаларға арналған қызметтер қолжетімді емес. Арнайы балабақшалардың қызмет ақысы айына 250 мың теңгеден 800 мың теңгеге дейін барады. Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанның қоғамдық қабылдауында болған тұрғындар осы мәселені көтерді. Елордалық Маркен Нұрланованың сөзінше, білікті маман тапшы. Диагностикалық процедуралар кезегі 3 айға созылады. Денсаулық сақтау немесе оқу ағарту министрлігі тарапынан бақылау жүргізілмейді. Ал Ақтөбе тұрғыны Руслан Қазыбаев спорт секцияларында ерекше білім беру қажеттіліктері бар балаларға арналған ваучерлермен жеке кезек енгізуді ұсынды. Ерлан Қошанов бұл бағытта әрдайым қолдау болатынын айтты. Мәселен, былтыр 8 ерте араласу орталығы құрылды. Сондай-ақ мектеп қабырғаларында 61 инклюзия сынып ашылды. Тұрғындардың сын ескертпесі заң шығару ішінде ескерілетін айтылды. Елордада күн сайын 50-ге жуық адам қызылша жұқтырып жатыр. Эпидемиологиялық жағдай тұрақты емес. Бұл туралы қаланың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері мәлімдеді. Инфекцияның бұлайша көбеуіне жаңа жылдық мереке кезіндегі әлеуметтік қарым-қатынастың артуы себеп болды дейді мамандар. Соңғы уақытта қызылша жұқтырған ересек адам көбейген, ал науқастың 68% екпе алмаған. Елорданың медициналық ұйымдары мен ұлттық вакцинация күнтізбесіне сәйкес вакцинация алмаған балаларды анықтау жұмыстары жалғасуда. Осылайша 1 және 6 жаста қызылшаға қарсы егілмеген 7-18 жас аралығындағы анықталған 13 мың баланың 12336-сы иммунизациямен қамтылды. Бұл 94,9% құрайды. Қостанайлық кәсіпкерлер мектеп асханасындағы тамақ құнын көтеруді ұсынды. Азық-түлік өнімдерін жеткізушілер келісімшарт мерзімін де арттыруды сұрайды. Олар қоғам белсенділерімен кездесіп, білім ошақтарындағы ыстық тамақтың құнарлылығына қатысты мәселелерді талқылады. Мектеп оқушыларын дұрыс тамақтандыру күн тәртібінен түспейтін өзекті мәселе. Бүгінгі күні облыста 1-4 сынып аралығындағы білім алушылардың барлығы тегін тамақпен қамтамасыз етілген. Бюджеттен қаржы қарастырылып, азық-түлік өнімдерін жеткізушілердің жұмысы бақылауда. В 2022 году білім алушылардың дұрыс тамақтануы үшін бірнеше ұсыныстар дайындадық. Себебі ол баланың денсаулығына тікелей байланысты. Осылайша ел президенті 2022 жылғы жолдауында 1-4 сынып оқушыларын тегін тамақтандыру міндетін қойды. Мәселе облыста толықтай шешімін тапты. Бұл біздің ең үлкен жетістігіміз. Енді жоғары сынып оқушыларында тегін тамақпен қамту үшін жұмыстар жасалынып жатыр. Алайда қашан жүзеге асырылатыны белгісіз. Кәсіпкерлер күніне бір оқушыға шақталған бір реттік тамақтану құнын көтеруді сұрайды. Өткен жылы баға 450 теңге болса, биыл 550 теңге екен. Алайда салынатын салық әсерінен тамақтану құнының өскенін байқамаймыз дейді олар. Сюда входит НДС. Бірнеше мектепті ыстық тамақпен қамтып отырмыз. Азық-түлік өнімдерін жеткіземіз. Биыл тамақтану құны 550 теңгеге дейін өсті. Алайда салық есебінен оқушыларды 490 теңгеге тамақтандырамыз. Өткен жылдан айырмашылығы жоқ. Сондай-ақ біз келісім шартқа тек 2 жылға отырамыз. Мектепте барлығын өзіміз орнатып, сатып алғанша уақыт өтеді. Сондықтан да келісім шартты 5-7 жылға дейін ұзарту керек деп есептеймін. Ол тамақтандыру сапасына да әсер етеді.
Мира Мұратқызы өзі де білім саласында жұмыс істейді. Олы 6-шы сыныпта оқиды екен. Осы орайда ыстық тамақтың сапасы бағаға сай болса дейді. Сондай ақ азық түлік өнімдерін жеткізушілеріне мемлекетті қолдау көрсету ұсынысын да айтты. Жабдықтардың жасалуы, жаңартылуы, мысалы, жеткізушілердің өз тарапынан жасалатындығын мысалы естіп отырмын. Бұл да үлкен салмақты кісілерге, иә, тамағын дайындау, уақытына сапасына қарау, ол жерде мысалы тазалығына қарау, ол жерде тамақтардың дұрыс сақталуына қарау, сонымен қарай оның жабдықтардың уақытылы жұмыс жасап, пештердің, газдардың уақытында жұмыс жасауына барлығына жауап беру бұл кісілерге кішкене қиындау шығар деп ойлаймын. Осы тарапынан да мысалы мемлекеттен бір қолдаулар болса жақсы болар еді. Алдағы уақытта 1-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейінгі оқушыларға мектепте дәрумендер берілуі мүмкін. Қазір бұл мәселе әлі талқылауда. Жиын соңында барлық азық-түлік өнімдерін жеткізушілерге алғыс хаттар табысталды. Жанар Ержанова, Диара Ахметчин, Қостанай телеарнасы. Кәсіби оқыту курстарынан енді Skills еңбек платформасында смартфон арқылы өтуге мүмкіндік бар. Пайдаланушы оның сипаттамасымен, ұзақтығымен, сабақтар мен тапсырмалардың саны мен автормен таныса алады. Жоба қаншалық тұтымды сала мамандары баяндап берді. Цифрлық технология дамыған заманда барлық қызмет түрі смартфонда қолжетімді. Соның бірі оқыту курстары. Skills еңбек кәсіптік оқыту платформасы 2021 жылы іске қосылған. Негізгі мақсат – халықтың білім деңгейі мен кәсібилігін арттыру. Мансаптық өсуді ынталандыру, сондай ақ онлайн оқыту нарығын дамыту бойынша жағдайлар жасау. Бұл платформа арқылы жұмыс іздеушілер онлайн курс өте алады. Ол персоналды дайындау мамандығы, қаз үйректерді өсіру, кролик выращивание деген мамандығы бойынша курстарды онлайн өте алады. Ол үшін ең бірінші онлайн сабақтарды өтіп, YouTube арқылы қарау керек. 10 сұраққа содан кейін жауап беру керек, тест өту керек. Егер оны жақсы аяқтап өтсе, оған сертификат беріледі. Ол сертификат жеке кабинетіне келеді еңбек сайтында. Оны сосын шығарып, өзі болашақта қолданса болады. Еңбек қосымшасына енгізілген Skills еңбекте оқу өте ыңғайлы. Айта кету керек, қосымшада барлығы ақысыз. Мамандардың айтуынша, аяқталған курс бойынша алынған дағдылар мен сертификаттар пайдаланушының түйіндемесіне автоматты түрде көрсетіледі. Бастау бизнесті өту осы Skills еңбек приложениесінен өтуге болады. Бірінші бизнес еңбекке өтіп, онда тексерістен өтеді адамдар. Егер барлық, мысалы, жұмыссыз ретінде тіркелген адам болса, немесе өзінің ісін жаңа бастаған адам болса, немесе жұмыстан қысқартылған адам болса, ол тексерістен өтіп, ол бастау бизнес сертификатын алуға үміткер бола алады. Сол тексерістен өткеннен кейін база оны Skills еңбек сайтына өткізеді. Одан кейін 12 модульден тұратын бастау бизнес сертификатын алуға оқиды. Қосымшаның ішіне жұмысқа қатысты керекті ақпараттың бәрін табуға болады. Бұл жұмыс іздеу, жұмыссыздарды тіркеу, жұмысынан айырылу бойынша әлеуметтік төлемдер алу, кәсіпкерлікті қолдау қызметтеріне қол жеткізу. Күлімқа Жымғызы, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы. Соңғы 3 жылдың ішінде елімізде медициналық көмекті қаржыландырудың өсуі ағымдағы жылы 1,1 триллион теңгеден 2,18 триллион теңгеге дейін халыққа көрсетілетін медициналық қызметтердің көлемін айтарлықтай артыруға мүмкіндік берді. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізу нәтижесінде жалпы ішкі өнім көлеміндегі денсаулық сақтау шығыстарының үлесі 2018 жылғы 2,18%-дан 2022 жылы 3,17%-ға дейін артты. Еліміздің бір тұрғынының денсаулығына арналған шығыстарды 56 мың теңгеден 122 мың теңгеге дейін ұлғайтуға мүмкіндік туды. Мәселен, күндізгі стационарларды екесе қаржыландырудың арқасында өткен жылы пациенттер мемлекеттік және жеке клиникаларда 920 мыңнан астам стационарды алмастыратын қызметті алған. Жоғары технологиялық медициналық көмекті қаржыландырудың өсуі қазақстандықтар үшін 2023 жылы күрделі қымбат операциялардың қол жетімділігін 2,5 есеге арттыруға мүмкіндік берді. Медициналық сақтандыру қаражатының есебінен пациенттерге жүрек қан тамырлары, неврологиялық, онкологиялық аурулар мен жарақат кезінде медициналық оңалту қол жетімді болды. Бұл
Бұрын іс жүзінде көрсетілмейтін делінген Денсаулық сақтау министрлігінің хабарламасында. Қазақстанда донорларға төленетін ақшаны 5 есе көтеру ұсынылды. Сенаторлар елімізде қан донорларын қолдаудың кемшіліктерін айтып отыр. Мәселен, елімізде жыл сайын 250 мыңға жуық адам донор болады. Оның 47% тұрақты донор саналады. Донор болған жан қан бергеннен кейін ағзаның энергия шығынының деңгейін толтыруы керек. Ол үшін донорларға арнайы төлем 0,125 айлық есептік көрсеткіш төленеді. Сенатордың пайымынша, бұл сома адам ағзасындағы микроэлементтер мен калорияға деген қажет деңгейді қалпына келтіру үшін және анемияның алдын алу үшін тым жеткіліксіз. Ерікті донорлардың денсаулығы тиісті түрдегі қолдауды қажет етеді. Ұсыныстарға сәйкес, донор қан тапсырған күні анемияның алдын алу үшін тиісті рационды тамақтанып, жоғалтқан килокалория мен микроэлементтердің орнын толтыруы керек. Қазіргі кезде қан доноры қан берген кездегі күш қуаты шығынының өтемақысы ретінде 0,125 айлық есептік көрсеткіш алады. Бұл мәселе 10 жыл бойы бірнеше рет көтерілсе де, оған назар аударылмай келеді. Бұл ретте үкіметтен донорларға өтемақыны 4615 теңгеге ұлғайту мүмкіндігін қарастыру мәселесі көтеріліп отыр. Қосымша бюджет қаражаты жылына 848 миллион теңге деп белгіленген. Әскери қызметке үміткерлерді іріктеу және офицерлерді дайындау. Мемлекет тарапы жыл өткен сайын әскерилерге көңіл бөліп, шекара қызметін жасақтаудың жүйесін жетілдіру үшін қарқынды жұмыстар атқарылуда. Бүгінгі күні мектеп түлектері шекарашы офицер болу үшін тек қана республиканың ғана емес, сондай-ақ Ресей Федерациясы мен Түрік Республикасының әскери оқу орындарында іріктеуден өте алады. Бұл салада жүрген әрбір азаматтың бойында қайсарлық пен төзімділік болу керек. Кез келген қиын жағдайда жауынгерлер саптың алдында тұрады. Сондықтан олардың санын арттыру үшін ұлттық шекара қызметі келісім шарт бойынша жұмысқа қабылдау науқанын бастады. Оған 18-34 жас аралығындағы ер азаматтар өтініш бере алады. У нас уже 10 января началось. Бізде 10 қаңтар күні іріктеу басталды. Біздің қызметкерлер облыстың барлық аудандарына барып, осы салаға қызыққан азаматтармен кездесу ұйымдастыруда. Бұл 2 ай бойы жүргізіледі. Наурыз айында іріктеліп алынған сарбаздар тексерістен өтеді. Барлық талаптарға сай келгендері Шығыс Қазақстан және Алматы облыстарында қызмет ететін болады. Шекара қызметінің қатарын толықтыруға 29 жасқа дейінгі запастағы офицерлер арасында іріктеу өтіп жатыр. Ниет білдірушілер 280 мыңнан жоғары жалақа, әрбір отбасы мүшесіне 45 мың теңге көлеміндегі қосымша ақы және тегін тамақ пен тұрғын үй төлемдерін қамтамасыз етіледі. Және де әскери жоғары оқу орындарында білім алуға мүмкіндік қарастырылған. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі арқылы екі жақты келісімшарт қол қойылған. Сол келісімшарт арқылы меморандуммен біздің жаңа азаматтар барып оқи алады. Жаңа атап өткенде Ресей Федерациясының 22 жоғары әскери оқу орны және Түрік мемлекетінде 3 жоғары әскери оқу орнында оқу мүмкіндіктері бар. Мүмкіндіктері екі жақтан да қарастырылған. Жаңағы мектептің 11-ші сынып түлектері және азаматтар 25 жасқа дейінгі азаматтар баруға мүмкіндіктері бар. Шекара шебінде кірпік қақпай ел тыныштығын қамтамасыз ету оңай шаруа емес екендігі белгілі. Үлкен жауапкершілік. Десе де, ұшқан құстың қанаты, шапқан тұлпар тұяғы талатын ұлан ғайыр атырап шебін шекарашылар жіті қорып күзетуде. Гүлім Қажымқызы, Радио Бабич, Қостанай, телеарнасы. Оқыс оқиға кезінде бірлесе күш жұмылдыру, мүмкіндігі шектеулі жандарды күтіп бағу, төтенше жағдайда жұмыс істеу. Қостанайлық құтқарушылар еріктілерге тәлім беріп, теориялық білімдерін тәжірибе жүзінде нығайтуда. Алғашқы оқыту курсына облыстың қала аудандарынан 30-ға жуық волонтер қатысты. Глеб Футман Энканто еріктілер клубының жетекшісі. Бұл ұйымда жүздеген волонтер бар. Олар талай рет қайырымдылық шараларына атсалысып, жәрдемге мұқтаж жандарға қол ұшын созып жүр. Дегенмен түрлі жағдай болады. Сондықтан олардың білімін жетілдіріп отыру артық емес. Я волонтерстве нахожусь около 6-7 лет. Мәселен, алғашқы медициналық көмек, суға батып бара жатқан адамдарды құтқару, өрт кезінде қалай жедел әрекет ету, адамдарды эвакуациялауды теория жүзінде білетін сияқтымыз. Бірақ осындай төтенше жағдай туындай қалғанда абдырап қалмай, қалай қимылдау керектігін үйреніп жатырмыз. Өз білгенімді енді өзіміздің клубтың мүшелеріне үйретем.
Оқыту барысында еріктілердің мобильді командалары ықтимал қауіптерді бағалау және халықпен жұмыс істеу бойынша білім алды. Олар тұратын аумақтар үшін тәуекел карталарын жасады. Данный мероприятие проводится на постоянной основе. Оқу жаттығулар жиі өткізіліп тұрады. Еріктілер үшін мамандар қажетті дағдыларды меңгеру үшін теориялық сабақтар өткізеді. Тыңдаушылар сол сияқты тәжірибелік дайындықтан өтеді. Нақты мысалдар келтіріп, бәрін іс жүзінде көрсетеміз. Дайындық курстарына облыстың түпкір-түпкірінен еріктілер тобы қатысты. Оқыту курстарында Қызыл Жартай қоғамының мамандары алғашқа көмек көрсету ережелерін іздеу жұмыстарын жүргізу және адамдарды эвакуациялау кезінде қауіпсіздік тактикасын үйретті. Бүгін Қостанай қаласында төтенше жағдай департаменті осы еріктілерге арналған төтенше жағдай кезінде адамдарды құтқару бойынша сабақтар өткізуде. Бұл сабақтың өте маңызы жоғары деп ойлаймын, себебі кез келген жағдайда әрбір адам осындай төтенше жағдай кезінде әрбір адам тез шешім қабылдау керек. Сондықтан бұл өте мен үшін өте маңызды, себебі кез келген уақытта осындай жаттығудың арқасында кез әрі жылдам адамдарды құтқарып қауіпсіз жерге шығару. Мамандардың айтуынша, көбіне оқыс оқиғалардың себебі қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтамау болып табылады. Сондықтан да сала мамандары мұндай іс-шараларды жиі ұйымдастырып, еріктілермен түсіндірме жұмыстарын жүйелі түрде жүргізбек. Шерхан Нұрханұлы, Алекс Сытник, Қостанай телеарнасы. Қостанай облысында балық шаруашылығы дамып келеді. Бұл мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдаудың нәтижесі. Бүгінде бұл салаға серпін беру амалдары 2021-2030 жылдарға бағытталған республикалық бағдарламаның көмегімен жүзеге асырылуда. Өнірді тауарлы балықпен қамтамасыз ету Қостанайда да қолға алынуда. Балық шаруашылығы инспекциясының қолдауымен сумен қамтамасыз ету қондырғылар арқылы бекіре балығын өсіру жолға қойылған. Валентин Ищенко жеке кәсіпкер. 2018 жылдан бері бекіре балығын өсіруді қолға алған. Басында шағын ғана қожалықтан басталған кәсіп бүгінде желбезектілерді өсіріп, өндеп, халыққа тікелей сатуға ұласып отыр. Шаруашылықтың негізгі өнімі де осы. Ең бастысы тұрғындарды нәрлі, табиғи өніммен қамтамасыз ету, дейді ол. 2018 года я построил небольшую маленькую УЗВ. 2018 жылдан бері балық өсіруді қолға алдым. Басында кішкентай секторда 200 келіге дейін өнім алып отырдық. Уақыт өткен сайын ісіміз алға басып, енді міне өзіміз өсіріп, өңдеп сату ойда бар. Барлығы жақсы болса, бір балықтан 3-4 келі өнім алуға болады. Балық шаруашылығын дамыту бағдарламасына сәйкес Қостанай облысы бойынша өсірілген балық көлемін 2030 жылға қарай 10 мың тоннаға дейін жеткізу жоспарлануда. 2022 жылы аймақта 167 тонна тауарлы балық өндірілсе, 2023 жылы бұл көрсеткіш 2,5% өсіп 420 тоннаны құрады. 2022 жылы 43 балық өсірумен айналысатын шаруашылық болса, 2023 жылы 65-ке көбейді. Мақсат не? Мақсат жергілікті халықты балықпен қамтамасыз ету. Қостанай облысы бойынша 63 тауарлы балық, көлде тауарлы балық өсіретін шаруашылық бар. Сонымен қатар екі торда балық өсіретін шаруашылық ашылуда биылғы жылдан бастап. Сосын сумен қамтамасыз ететін қондырғыда бекіре балығымен өсіретін бірінші шаруашылық пайда болды. Айта кету керек, 2021 жылы аймақта тек 4 балық шаруашылығы болса, биыл мемлекет тарапынан көрсетілген қолдаудың арқасында 65-ке жетті. Әрі қарайда бұл көрсеткішті арттырып, өнім көлемін көбейту көзделуде. Рахат Сейтқан, Радио Бабич, Қостанай, телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.